Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқу отбасылық эстафетасын ақын Қалқаман Сариннің отбасынан алып, ақын Ринат Заитовтың, әншілер Еркін Шүкмәнов пен Қайрат Какимовтың, күйшілер Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ректоры Арман Жүдебаевтың және Құрманғазы оркестрінің директоры Нұрғиса Дәуешевтің отбасыларына жолдаймыз. Күніне неше баулыды атқа қылған еңбегі күннен күнге көбейді. 6 жасқа толғанша Қобыландыдай батырың үйге сірә келмеді, бар еді құртқан демеді. Қызыл бастың елінен Қазан деген ер шықты, жөн білмеген шер шықты. Ноғайлының көп елін ол жалап шауып жаншыпты. Бағынбаған адамын қырып жойып тауысыпты. Жерін, малын олжалап, қатарынан асыпты. Мал жанына қарамай, Ноғайлы елі қашыпты.